Тілге қатысты айтылатын былжырақ әңгіме өте көп. Мен тілтанушымын. Қазір магистратурада оқып жүрмін. 5 жыл болды, ғылымды зерттеп жүрмін, осы тілтану ғылымын сүйіп таңдағам, және сол 5 жылда жиған тергенімді пайдаланып, кей таптаурындарды, идеологияларды және былжырақ әңгімені талдағым келеді. Қайсысы рас, қайсысы өтірік, неге олай емес, соны бірге анықтайық. Әлемдегі ең бай тіл қайсысы? Мен мектепте оқығанда біздің орыс тілі кабинетімізде есімде нақты жоқ кім екені, әйтеуір бір жазушы немесе ақын, соның бір сөзі жазылған, тақтаның үстінде ілулі тұрған. Орыс тілі әлемдегі ең бай тіл деп жазылып тұрды. Қазақтардың да арасында көп негізі біле білсеңдер, бұл әлемдегі ең бай тіл қазақ тілі дейді ғой, деп жатады ғой деген сияқты нәрселер айтады. Ағылшындар шығады. Негізі біздің сөздіктер ағылшын тіліндегі миллионыншы сөзді тіркеді деп. Арабтар да өз тілін ең бай тіл дейді, түріктер де ойбай негізі түрік тілі ең бай тіл дейді. Қытай тілі, жалпы интернетті бүйтіп шарлап шықсаңыз, 6000 тілдің әрқайсысы әлемдегі ең бай тіл дегенге талай дәйек, талай дәлел, талай талқы таба аласыз. Және ол шындық. Шынымен 6000 тілдің әрқайсысы өз алдына бай тіл. Әр тіл өте бай. Деп па? Бірақ басқалардан бай, яғни сөзі басқаныкінен ең көп деген әңгіменің бәрі шындықтан гөрі былжыраққа жақын. Оны ғылыми тұрғыдан тексеру тіпті мүмкін емес. Мәселе әр тілдің ерекшелігіне келіп тіреледі. Яғни әр тілдің табиғаты бөлек. Оның бәрін ескере отырып тілдерді салыстыру мүмкін емес. Тіпті нені нақты немен салыстыру керегі де түсініксіз. Мысалы, кітапта бар деген сөйлемді орыс тіліне аударсақ, есть в книге болады. Кітапқа қара деген сөзді аударсақ, смотри на книгу болады. Қателеспесем, возьми из книги деген болса, немесе взято из книги дегенді біз кітаптан алынған, кітаптан ал дейміз. Мен келтірген мысалдардың әрқайсысында қазақша нұсқасында бір сөз кем. Қазақ тілінде в, на, из деген түсініктер дәл сол мағына септік жалғау арқылы беріліп тұр. Сонда біз орыс тіліндегі в, на, из деген сөздерді байлық деп есептейміз, ал қазақтың септік жалғауларын ға, ге, қа, ке, нан, нен, дан, ден, тан, те. Many unbearable hours later. Ның, дың, тың, нің, дың, дың. Оларды біз қалай елемейміз? Олар сонда жай ермек пе? Олар неге байлық емес? Оларды да жаттау керек. Олардан шатассаңыз, сөйлемнің мағынасы түбегейлі өзгеруі мүмкін. Сонда неге олар байлық емес, ал в, на, из бөлек сөз болғасын байлық болып саналу керек мысалы. Басқа мысал, жай деген сөз бар. Оның бір мағынасы әшейін, жайдан жай дегенді білдіретін үстеу. Яғни жай отырым, жай жүрім. Енді бір мағынасы ақырын, баяу дегенді білдіретін үстеу. Яғни жай сөйле, жай қимылда. Енді бір мағынасы ол сын есімдік мағынасы, яғни қарапайым дегенді білдіреді. Ол жай адам, немесе ол жай адам емес. Енді бір мағынасы ол жағдай, немесе жайт дегенді білдіреді. Яғни істің жайын айт дегенде біз сол мағынада айтамыз. Енді бір мағынасы ол сөздің ол садақ дегенді білдіреді. Сол садақ деген мағынасынан өрбіп тұрған бір метафоралық сөз, яғни тағы бір мағынасы ол найзағай. Ал сонда осының барлығын біз бөлек сөздер деп есептейміз бе? Бірнеше сөз деп есептейміз? Әлде жай деген сөзді біз бір сөз деп есептейміз бе? Оның әр мағынасы, әр қолданысы өз алдына бір байлық емес пе? Және бір емес бірнеше сөз деп есептеген күннің өзінде нақты неше сөз деп есептейміз? Неше мағына деп есептейміз? Мысалы, оның садақ деген мағынасындағы түбірі бір, және сол метафора ретінде найзағай деген мағынада қолданылып тұр. Ол екеуін екі бөліп қарастырамыз ба, әлде бір сөз деп қарастырамыз ба? Осындай қиын, күрделі нәрселер әр тілде бар, әр тілде көп. Омонимия көп, немесе керісінше синонимия көп. Бір тілдер бар, бір сөйлемді бір сөз қылып жіберетін. Тілге еніп жатқан кірме сөз өте көп. Олардың қайсысын біз тілдің байлығы деп есептейміз, қайсысын есептемейміз. Сондай-ақ тілде көнерген сөздер болуы мүмкін. Оларды біз есептеуіміз дұрыс па? Әділ ма? Әділ ма? Мысалы, мынау қазақ тілінің сөздігі. Оның өзі толық сөздік болмауы мүмкін, өйткені бізде диалектілер бар, оның бәрі енбеген болуы бұл сөздікке әбден мүмкін.
Ішінде мысалы қонағуар деген сөз бар. Қонағуар деген сөздің мен мағынасын білмек түгілі өмірімде естімегем. Мағынасы қонақжай, меймандос. Меймандос деген сөзді білем, бірақ оны мысалы көп адам білмеуі мүмкін, өте сирек айтылатын сөз. Тағы қандай сөз бар? Тосқыш дейді. Тосқыш деген сөз бар. Тосқыш деген сөзді кім біледі ал? Тоспа тоған деген бар екен, тоты деген бар екен, кеншіт деген сөз бар. Кеншіт деген етістік, біреуді қуанту, жарылқау дегенді білдіреді. Мені кеншітті деп па? Мені бұл сөз өте кеншітті. Біртүрлі естіледі екен құрсын. Кенжелет деген бар екен, кешеуілдету, кешіктіру, кейіндету, әдемі екен. Кенжелет, вау, сонда кенже сөзінен шығып тұрған болып тұр ғой, кешіктіру деген мағынада. Кенже, яғни соңына қалдыру. Яғни ойды түсінген боларсыз. Бірақ әрине тіліңіздегі неше түрлі сирек сөздерді зерттеу, оларға осылай қарау, түбін зерттеу, ол әрине қашанда қызық, қашанда дұрыс іс деп ойлаймын. Әлемдегі ең әдемі тіл қайсысы? Біз бәріміз естідік деп ойлаймын мынандай бір сөзді. Негізі француз тілі әлемдегі ең әдемі тіл ғой. Мынау халықаралық фонетикалық әліпби. Бұның ішінде жалпы осы күнге дейін барлық тілде тіркелген барлық дыбыс жазылған. Бір тілде бұның ішіндегі бір дыбыстар бар, басқа дыбыстар жоқ. Бұл фонетикалық әліпбидегі біраз дыбысты біз өзіміз білеміз, күнде айтамыз өз тілімізде, немесе тілдерімізде. Енді кейбіреуін біз өмір естімеген болуымыз мүмкін. Және бір қызығы, мынау әдеби француз тілінің дауыссыз дыбыстары. Ал мынау әдеби қазақ тілінің дауыссыз дыбыстары. Енді екі кестені біріктіріп көрейік. Көк түспен қазақ тілінде ғана бар дауыссыз дыбыстар белгіленген, қызыл түспен француз тілінде ғана бар дауыссыз дыбыстар белгіленген, жасыл түспен екеуіне де тән дауыссыз дыбыстар белгіленген. Жалпы ұқсас көрінеді. Арада ортақ дыбыс өте көп. Ғ бар, ың бар, дауыссыз у бар, тау, беу, алуан деген сөздегідей. Ш мен ж бар, яғни ш мен ж дегенде ешқандай ж, ч емес, немесе ша емес, немесе ж емес, ж емес, нақты бізге таныс ш мен ж бар. Былайша айтқанда, француз тілінің фонетикасы қазақ тілінің фонетикасына дауыссыз дыбыстарды ескерсек, былай құрамы ұқсас шынымен де. Бірақ қазақ тілі әлемдегі ең әдемі тіл деп саналады ғой. Вообще казахский это, конечно, самый красивый язык на свете считается деген сияқты сөздерді сіз естисіз бе? Әрине жоқ. Көп ести қоймайсыз. Есесіне неміс тілі қатты естіледі, грубо естіледі, біртүрлі бұйырып сөйлейді олар деген сияқты сөздерді естіген болуыңыз керек. Papillon. Butterfly. Farfalla. Mariposa. Schmetterling. Шындығында еш тілдің, сөйленістің табиғи немесе объектив түрде бағалауға болатын әдемілігі жоқ. Ол әдемілікті біз адамдар, яғни мәдени, саяси образдарды пайдаланып, соларға сүйеніп көреміз. Тілден көреміз, мәдениеттен табамыз оны. Немесе бір елді біз әдеміліктің елі деп қарастырамыз. Туына түсіп кете берді ғой. Шештейінші. Бәрі көрінбейтін болса. Саяси себептер қандай болуы мүмкін мысалы? Франция соңғы ғасырларда түрлі себепке байланысты қатты күшейіп, қарудың күшімен біраз елді өзіне бағындырды, өзінің отары қылды. Сөйтіп, өзінің тілін соларға үйретті, таңды, өзінің тілін насихаттады. Француз тілінде әлем үшін маңызды ақпарат шығып отырды. Маңызды еңбектер жазылды, маңызды саяси, ғылыми еңбектер жазылып отырды. Сол себепті маңызды мемлекеттердің дегдарлары сол тілде сөйледі, сол тілде үйренді. Мысалы, Ресей империясының, Осман империясының дегдарлары француз тілін білді және кей жағдайда тіпті өзара француз тілінде тілдесті. Көбіміз Лев Толстойдың «Соғыс пен бейбітшілік» кітабын оқыған болуымыз мүмкін. Соның ішінде, мысалы, Ресей империясының дегдарлары, яғни билеуші тап өкілдері өзара французша сөйлейтін эпизод өте көп. Яғни французға олар еліктеген, француздың сөзін алған. Яғни осылайша француз тілі, француз мәдениеті ол жоғары мәдениет, керемет бір талғамның көрсеткіші деген ой қалыптасқан. Ал оның астарында саяси, әскери, экономикалық күш жатыр. Сондай-ақ 20-шы ғасырда ол образ әлсіремеді, Холливуд пайда болды. Және түсірілген фильмдер, сериалдар жаңа образдарды ойлап тапқанша
сол кезде қалыптасып қалған образдарға сүйенді, соларды пайдаланды. Осылайша олар, яғни фильмдер мен сериалдар, Париж, Франция, білмеймін, Круасан, Тур де Франс, Баха Шаян, тағы не бар Францияға қатысты. Осының барлығы романтиканың, нәзіктіктің, әдеміліктің бір символы деген ойды күшейтті, тереңдетті. Неміс тілінің жайы. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде, мысалы, Ұлыбритания Германияға қарсы соғысты, соның ішінде неше түрлі пропагандасын жүргізді. Британия өзінің пропагандасында неміс халқын, мысалы, осындай айуан, озбыр етіп көрсетті. Және әрине, сен біреуді осындай айуан қылып көрсетсең, ол адам сөйлейтін тіл де саған айуан, озбыр сөйлейтін тіл болып көріне бастайды. Бірінші дүниежүзілік соғыс біткеннен кейін не болғанын біз бәріміз керемет білеміз. Екінші дүниежүзілік соғыс болды. Екінші дүниежүзілік соғыста да дәл солай Германия жеңілді. Германияның батысында да, шығысында да оған қарсы соғысқан мықты мемлекеттер болды. Олар Германияға қарсы пропагандасын жүргізді, өйткені ол керек болды, халықты жұмылдыру үшін, күресу үшін. Сол себепті де түрлі образдар сақталып қалды. Мысалы, біздің ата-аналарымыз неміс тілін жалпы естіген болса, қайдан естіген болуы мүмкін? Соғыс туралы фильмдерден. Немісше ол фильмде кімдер сөйлейді? Махаббат іздеп жүрген адамдар ма? Әлде бір қызық, күшті кейіпкерлер ма, жағымды кейіпкерлер ма? Әрине жоқ. Неміс тілінде ол фильмдерде жаудың әскері, озбыр фашистер сөйлейді. Әрине олар ол контекстте бұйырып сөйлейді дағы. Яғни бұйрықтар, әскери бұйрықтар беріп сөйлейді. Осындай түрлі себепке байланысты неміс тілі Германияның батысында да, шығысында да қатыгездіктің тіліне айналды. Тілдің өзі қатаң, бір жағымсыз естілетін тіл деп таныла бастады. Және көбіне неміс тілі грубый, қатаң дейтін адамдар шынымен ол тілді үйреніп көрмеген, ол тілде сөйлейтін адамдарды естіп та көрмеген, әңгімелесіп көрмеген ол тілде. Бұлай негізі тіл кәдімгі тіл сияқты. Ол тілде сіз бұйырып сөйлесеңіз, ол бұйырып сөйлеген болып естіледі. Ол тілде сіз нәзік сөйлесеңіз, біреуге сезім білдірсеңіз, әрине ол тіл нәзік болып естіледі. Бір қызығы 20-шы ғасырға 20 жыл қалған кезде 1880 жылы ғана жазылған Марк Туэннің бір эссесінде неміс тілі ағылшын тіліне қарағанда керісінше тым нәзік деп сипатталады. Яғни Марк Туэн айтады, ағылшын тіліндегі сөздер қалай құдіретті естіледі. Ал дәл сол сөздердің немісше аудармасы баланы тербетіп ұйықтататындай естіледі дейді. Немістің сөздерімен ешкімді ренжіту де мүмкін емес дейді екен. Тым нәзік, тым жұмсақ естіледі деп айтады. Ең қиын тілі қайсысы? Бұндай да сөзді бәріміз естіген болуымыз мүмкін. Мысалы, орыс тілі әлемдегі ең қиын тіл, ана америкалықтар масқара қиналады дейді ғой деген сияқты. Немесе Қытай тілі ең қиын тіл деген сияқты әңгімелерді бәріміз естиміз. Бұл жерде өте қысқаша жауап берер болсақ, бәрі қарапайым. Сіздің тіліңізге, немесе сіз білетін тілге қай тіл жақын, қай тіл туыс, қай тіл ұқсас, сол тіл сізге оңай болады. Мысалы, қазақтарға түрік тілі оңай болуы мүмкін. Түріктерге қазақ тілі оңай болуы мүмкін. Орыстарға белорус тілі оңай болуы мүмкін. Белорустарға орыс тілі оңай болуы мүмкін. Ағылшын тілін кейде керісінше ең оңай тіл сол ағылшын тілі. Олар өзінің тілін жеңілдеткен, соған ақылы жеткен. Сол себепті бүкіл әлемді ағылшынша сөйлетіп отыр олар деген сияқты пікірді де естуіңіз мүмкін. Яғни бүкіл әлем ағылшынша сөйлейтіннің себебі сол екен. Ол емес. Мүлде ол емес. Ағылшынша бүкіл әлем сөйлейтіннің себебін сіз Үндістанның адамдарынан сұраңыз, Пәкістанның адамдарынан сұраңыз, Араб елдерінің адамдарынан сұраңыз, Сингапур халқынан сұраңыз. Не себеп болды екен? Олардың ата-бабалары не үшін ағылшын тілін үйренді? Олар не үшін ағылшынша жақсы біледі? Қашан үйренді? Мынау оңай тіл екен, осын жаттап алу керек екен деп ағылшын тілін еріккеннен үйренді ме олар? Әлде бір Британия бізден жасырып отырған басқа бір біз білмей қалған себебі бар ма екен? Британия империясын бір кездері күн батпайтын империя деп атаған. Оның отарлары жер бетінде көп болғаны сонша күн шынымен батпайтын болған.
оның да түрлі экономикалық, саяси себебі болған, тіпті экологиялық себебі де бар болуы мүмкін. Яғни белгілі бір табиғи процестер кейде саясатқа қатты әсер етеді. Сол себепті Британ империясы өзінің қаруын және кеме өндірісін өте жоғары деңгейде дамытып алып, сол қарудың күшімен бүкіл әлемді бағындырған, талай жерді жаулап алған. 20 ғасырда Британ империясы біраз әлсірейді. Бірақ ағылшын тілінің бағына орай Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін басқа бір мемлекет күшейеді және ол мемлекеттің де негізгі тілі ағылшын тілі болды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Америка құрама штаттары әлемдегі ең негізгі гегемонға айналды. Бәріміз бұл ескерткіштің нақты қайда орналасқанын білеміз, атауын да білеміз, не себепті оны білеміз, ол бізге не керегі бар. Осылайша ақш байыды, дамыды, өсті, мәдениетін дамытты, оған талай ақша құйды. Мысалы, кино шығады, қайдан? Америкадан. Ән шығады, қайдан? Америкадан. Технология шығады, қайдан? Америкадан. Және олар әрине бірінші кезек ағылшын тілінде шығады. Сол себепті бүкіл әлем біледі. Арнольд Шварценеггер кім екенін, Леди Гага кім екенін, Майкл Джексон кім екенін. Бүкіл әлем I love you деген сөздің мағынасын біледі. Бұның еш қайсысы ағылшын тілінің бір ерекше оңайлығынан емес. Бұның барлығы ағылшын тілінде сөйлейтін қоғамдардың, елдердің саяси күшінен, ықпалынан. Amerika özün geçirip, Amerika özün geçirip, Amerika özün geçirip, әлемнің билеушісі, Америка, оның президенті. Осымен біздің видео тәмам. Келесі видеоларымыздан қапы қалмау үшін арнамызға жазылыңыз, мәлімдемелерді қосып қойыңыз. Тілдер жайлы тағы қандай таптаурындарды, қате түсініктерді естіп жүрсіз, немесе мына түсінік, немесе мына бір сөз тілдер жайлы рас па, өтірік па, анықтап бересіз бе деген бір өтінішіңіз бар болса, пікірлерде мархабат жазыңыз. Кездескенше сау сәлеметте болыңыз. Yay!